Алдандым. Үйбіл өлі адамдан бала күтіп жатам. Алдырсам бі, же түріп алғаным жақшы бі. Саламатсыздар бі. Менің да жүрек қинаған сырым бар. Анда сөз башынан болсын. Мен 2 жыл мұрын тұрмышқа шыққам. Жолдошым менен 6 ай ғана жашап, қайненемден ар бір қадамына кірісе бергендігінен қаншалық байланып қалғанымызға қарабай 2 жолға түштік. Алар ада бойымда болып, түшіп қалды. Жөн жүргендін емне пайда деп Москваға іштегені келе бердім. Моралдық жақтан жабырқағандықтан ба? Бір жолы танышып сөйлесіп қалған бала маған мен күтіп жүрген ақ боз атша мырза сияқтанып, аға тұрмышқа шықтым. Алда мен сияқты өмірлік жарын іздеп жүргендердің бірі екен. Чоғы жашағанымызға 4 ай болды. Бір күні іште қиналып тексерілсем, бойымда бар екендігін айтышты. Бірақ анында үй білесі бар екенін білдім. Бойымда бар десем, алдыр. Сені алғанымда төрейсің деп жатат. Алдырсам ба? Же қиналып болса да төрі алғаным жақсы ба? Кеңесіңіздерді беріңіздерші. Балада емне күні сіздерден кеңеш күтім. Бұлақ ош берім кейже. Дүкенде жігіт гүлін албай қойған қызды бычақта өлтірді. Жергілікті жалпыға малымды қаражаттары білдіргендей. Оқия 21 декабрға қараған түні болған. Азық түлік сатылушы дүкендердің біріне алғаш қыз кіріп, аның артынан гүл көтерген жігіт келген. Қыз ал берген гүлді алудан бас тартқан. Ошол мезгілде жігіт қызды бычақ менен сайып баштаған. Ал андан кейін өз өмірін қиюға әрекет қылған. Оқия болған жерге укук коргоо органдары келип, өз өмүрүнө кол салган жигитти табышкан. Ал тез жардам кызматы менен ооруканага жеткирилди. Ал эми жабырлануучу кыз ошол жерде көз жумган. Дарыгерлер кыздын денесине 17 жолу бычак сайылганын аныкташты. Башкортостан Республикасынын тергөө комитетинин маалыматына караганда, каза болгон кыз менен шектүү жигит чогуу жашап жаткан. Жигиттин мындай кадамына кызганыч себеп болгон. Каза болгон кыз аны менен чогуу жашоодон баш тарткан. Аталган факты боюнча адам өлтүрүү беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Маалыматта белгиленгендей, шектүү ооруканада оор абалда жатат. Өлүм менен коштолгон окуядан кийин дүкөн жабылып, укук коргоо органдары ал жерди текшерип, күбөлөрдөн көрсөтмө алды. Шектүү 26 жашта экени жана Өзбекстандан келип, көп убакыттан бери Москва шаарында жашап жатканы белгилүү болду. Булак Турмуш Кейжи.